Қайырлы кеш, қымбатты көрермен. Жетісу арнасының тікелей эфирінде отбасылық өмірдің қыры мен сырына арналған сыралғы хабары. Бүгінгі тақырыбымыз әке мен қыз деп аталады. Хабарласыңыздар, ой бөлісіңіздер. Біздің байланыс нөміріміз 401757, ал қала коды 872-82 екенін естеріңізге саламын. Олай болса, өздеріңізді бүгінгі студияның құрметті меймандарымен таныстыра өтейін. Қол күрес спортынан Азияның 9 дүркін чемпионы, халықаралық дәрежедегі спорт шебері, рекордтар кітабының иегері Абдуали Тастанов аға және де дінтанушы психолог Қанат Маратұлы. Студиямызға қош келдіңіздер. Қош көрдік. Жалпы енді қазақ қашанда жаңағы қыз баласына ерекше көңіл бөліп, ерекше жаңағы оның тәрбиесіне қараған, иә? Жалпы қыз баланы болашақ ана ретінде, ер азаматтың жаңағы жары ретінде, бір әулеттің бір үлгілі инабатты келіні ретінде тәрбиелеген ғой қашанда. Енді айтыңыздаршы, жалпы қыз баланы қалай тәрбиелеген дұрыс? Сосын бұрындары қыз баланы қалай тәрбиелеген? Мен бастай берсем болады? Бастай беріңіз. Assalamu alaikum deyim, kürmette körülmendir. Kız tərbiyesi, jalpı dana kalpımızda tamasha bir söz var. Tegindi saktayım desen oluğundu, oltuğundu saktayım desen kızıngdı tərbiyeli deyip. Demek kız tağdırı, olt tağdırı deyip karasak bolat da. Ötkene kız bala bolaşaq, ana jana özünüz aytıp oturğanday bir kol menin besik terbetse, ekinci kol menin alemdi terbet et deyip aytkan. Olay bolsa, burungu kezdegi tərbiye men kazır kezdegi tərbiye bir-birine uksay mı? Оқсамайды. Бес қайнатса сорпасы қосылмайды деп айтсақ болады. Өйткені екі бөлек тәрбие. Өйткені бұрын қыз баланы қалай тәрбиелеген қазір. Бізде мысалға кеңес өкіметінің саясатына кіргеннен кейін ол тәрбие мүлдем өзгерді. Кез келген сыртқы пішінінен бастап оның тәрбиесіне шейін. Мысалға қазақтың қас батыры Бауыржан Момышұлының мынандай бір сөзі бар. Кеңес өкіметі орнағанға дейін қазақ қызын жазалаудың ең ауыр түрі оның бұрымын кесу болған дейді. Кеңес өкімет орнағалы бері қазақ қызы өз-өзін жазалап келе жатыр дейді. Оны ешкім жазалап атқан жоқ. Көрдіңіз бе? Яғни кеңес өкіметінен бұрынғы уақытты алып отыр. Қыз баланың сыртқы пішінінен бастап, иә? Оның бұрымынан бастап айтып отыр. Ал енді тәрбиесі өзіміз мысалға бала күнімізден мектепте қалай тәрбиеледі? Қыздың жолы жіңішке, иә? Қызға жол бер. Қыз бала төрде отыру керек деген нәрселермен осындай бір кері тәрбие кірді. Ал енді бұл тәрбие әлі күнге шейін келе жатыр. Біреу ойлар, мен енді бәлкім менімен келісер келіспес. Бірақ қыз баланың жолы жіңішке, қыз балаға жол беру керек, қыз баланы төрге шығару, Құдай оны керісінше ұл балаға жол беру керек. Олға келе жатқан кезде жолын кеспе деп қыз балаға тәрбиелейтін болса, бұл қыз бала кейін былайша айтқан кезде бір отбасына келін болып түскен кезде ол әкесінің алдын кесе ме? Мысалға, еріне қарсы шыға ма? Сонда Қанат аға, сіздің айтпағыңыз жаңағы бала кезден қыз баланың жолын кеспе, төрге отырғыз дегеніміз кішкене дұрыс емес айтылған. Дұрыс емес дүние, өйткені отбасында да ол отбасындар, мысалға менің үш қызым бар. Мейді отырғанда айтып отырам. Мысалға қарасаңыз, ол ер бала ма? Ер балаға ұрмаңдар еш уақытта деймін. Ер баланы қолменен жұдырықпен ұрма. Ол ер баланы мысалға қыз бала ұрып жіберді ма? Ана ұл бала ұрып жіберсе қой деп жаңағындай бассаң, ол сол жасық келесі де мысалға ол ұл бала үйленгеннен кейін де ол нәрсе қалыптасады. Көрдіңіз бе? Жасықтық мысалға қазіргіше айтқан кезде көп қой. Бұрын енді біз қыз баланың мәртебесін, дәрежесін соншалықты көтердік тағы, қазір еркектің дәрежесін көтере алмай жатырмыз. Ер адамның дәрежесін көтере алмай жатырмыз. Барлығына осы нәрсе кінәлі деп отырсыз. Түсіріп тастадық. Ер адам дәрежесін түсіріп тастадық. Әйелдік дәреже. Ер балалардың қазіргі кезде қыз сияқты сырға тағуы, солай ма? Қыздар сияқты киінуі мысалға. Тіпті жаңағы бет пішінін әрлеуі де. Неге? Өйткені біз бала күнінен сол нәрсеге тәрбиелеп тастадық. Одан кейін нәрсе, мысалға ұл баланың тәрбиесін былай деп айтайын. Қазір ұл баланың тәрбиесіне қалай қараймыз? Мен енді қыз баланың тәрбиесін өтіп отырмыз ғой. Жалпы ұл баланың тәрбиесін айтып өтейін. Үйде ұлдарымыз болатын болса, ер адам жұмысқа кетеді, үйде кім тәрбиелеп отыр? Анасы. Әй, анасы тәрбиелеп отыр. Бала бақшаға барады тәрбиешісі? Әйел адам. Мектепке барады мұғалімі? Әйел адам. Университетке барады мұғалімі? Әйел адам. Өстіп жүреді тағы бұл бала қарасаңыз, ертең әскерге барады. Әскерге барған кезде жасық ұл, отаның ер шығады да былайша айтқан кезде. Дұрыс айтып отырсыз, Қанат аға, рахмет. Енді Абдуали аға, сізге жаңағыдай
сұрақ берсем, қыз баланың жалпы жаңағы қыз баланың тәрбиесінде әкенің алар орны қандай? Енді жаңа мына Қанат Мырзаның айтқанда мен кішкене келіспейсіз бе? Кішкене жаңа мысалы баяғыда мына қыз қонақ дейді ғой, қыз қонақ үйіне. Ол дәлелденген дүние ғой, мысалы қыз бой жетеді, ол басқа үйге барады. Мысалы қыз үйге келгенде, өзінің төркініне келгенде қызды сыйлап төрге шығарады, рас па? Төрге отырады. Неге десеңіз, ана жаққа барғанда келін болып түскенде ол төрге шығып кетсе, ол жерде жаңағы бұған анасы дұрыс тәрбие бермеген деп айтып жатады. Ол дұрыс емес енді. Жалпы неше жастан бастап қыз балаға тәрбие беру керек? Жастайынан, бала күнінен, ол білімді болып өссе, егер қыз бала білімді болып өссе, мен әрқашан осы көп шақырады ғой, тойларға да шақырады, барлық жерде айтамын. Мына білім алып шыққан қыз бала, ол білім ешқашан өлмейді. Адамды адаммен және даже мына мемлекет пен мемлекетті теңестіретін ол тек қана білім. Мен мына балаларға айтамын, қыз балалар болсын, ұл балалар болсын, жаңағы мектепте қазір қандай мүмкіншілік бар. Әр елдің мысалы, әр елдің салтын үйренуге болады. Қазір дамыған заман. Мен өз басым жаңағы көп деген мемлекеттерде болдым, енді екі рет загран паспорт ауыстырдым. Мысалы ең маған ұнағаны мына білімді мына Жапонияда болдым мен. Японияда біз енді әр мемлекетке барғанда өзіміздің жаңа аудармашымыз болады. Олардың мәдениетімен жалпы танысасыздар, иә? Біз алғашқы күндері менің жарысым өтіп кетеді. Бір күн салмақ өлшісе, екінші, үшінші күндері мен жаңағы жарысым бітеді, ар жағында уже 2-3 күн жаңағы уақытымыз болады. Сонда енді мен ардагер спортшымын ғой. Сол мемлекеттің қалай енді көшеде кетіп барсақ, сондай жастарда, жаңағы қыздарда магазинге кіріп барсам, бүйтіп еліп арикато деп тұрады. Еліп тұрады арикато дегені рахмет. Енді Абдуалияға жалпы айтыңызшы, қыз баланы кім тәрбиелеу керек? Ата-анасы бірігіп пе, тек анасы ғана ма? Мына қыз болсын, ұл болсын, ана қазақта мынандай бір сөз бар ғой. Семья құрайын дегенде шешесін көріп қызын ал, әкесін көріп ұлын ал дейді. Мысалы кейбір айтып жатады, ой мына баланы былай тәрбиелеу керек, мынаны былай. Мен айтамын ешқашанда балаларға былай жүр, былай жүр деп, сен өзіңді тәрбиеле. Өзің қандайсың балам? Иә, өзің қандайсың, саған қарап ана балалар өседі. Өзің жаңағы аузыңда темекің, кешке қарай бір сылқиып тойып жаңағы ләйліп жүрсең, ол бала қандай тәрбие болады? Ешқандай да тәрбие болмайды. Рахмет Адуалияға. Қанат аға, енді жалпы қыз баланы неше жасынан бастап тәрбиелеу керек, одан кейін қыз баланы тәрбиелеуде әкенің рөлі қандай? Былай деп айтайыншы, мына ислам дінінде фиқ ілімі бар. Бұл жерде айтады, баланы дүниеге келген, енді ол біз енді нетпейміз ғой, бірақ Мұхтар әуезовтің тамаша бір сөзі бар, иә, ел балам десең бесігіңді түзе дейді. Бесіктен емес, жалпы әкенің белінен түзелетін нәрсе. Әкенің белінен, яғни қарап отырсаңыз, әке өзін, жаңа ағамыз айтып отыр ғой, өзіңді тәрбиеле. Тәрбиелейтін болса, мысалға қараңызшы, адам бір қатты ұялатын болса, адам бүткіл денесінен тер шығады. Бүткіл денесін әсер етеді. Ең болмаса қызарады кәдімгідей. Бүткіл денесін әсер етеді. Ауырған болса бүткіл денесінен ыстығы көтеріледі. Тура сол сияқты адам ұрлық жасайтын болса да, жаман ойда болатын болса да, ол адамның бүткіл денесінде, ана белінде тұрған жаңағы бір тамшы ұрыққа да былай шыққан кезде әлі ананың құрсағына түспеген ұрыққа да қатты әсері бар. Сондықтан ол әкенің белінен бастап тәрбиеленетін нәрсе осы. Одан кейінгі нәрсе, мына қыз баланың тәрбиесіне ойлайым, қазіргі кезде мектеп, жоғары оқу орындарына бізге әжелер мектебін қосу керек. Әжелер мектебі дегеніміз сонау Шоқан Уәлихановтың әжесі, Айғаным әжеміздің, Абай атамыздың әжесі, Зере әжеміздің, қазіргі солардың ізін жалғастырып келе жатқан Зейнеп апамыз бар мысалы. Сол кісілердің мектебі қосылу керек. Неге? Өйткені қыз баланың былай шетқан кезде ойнап жүріп от баспасына, болашағының жарқын болуына үлкен былай шыққан кезде үлес қосатын дүние. Одан кейінгі дүние, осыдан
bizim bala günümüzde de aytınç. Bizim bala günümüzde kazır onday dünya yok şuar. Bizim bala günümüzde aytatın et. Ana bir aulda ana kisi ösekşi деп айтатын еді. Бірақ әжеміз де, апаларымыз өсек айтады деп. Бірақ қарап отсаң, сол кісілердің өсегінің өзі үлкен өнеге екенін түсіндік біз. Қандай өнеге? Үйткені ол кісілер айтатын, "Ей, ананың қызы күйеуден шығып кепті" деген сөз айтады. Я болмаса, "Ананың қызы жолдан бала тауып апты" деген сөз. Я болмаса, "Ана ішеді екен, бала шағасына күн көрсетпейді екен" деген сөз айтылған кезде осы сөз келесі адам әсер етеді оның қайтып келмесіне. Көрдіңіз бе? Яғни бұл жерде мен бір өсек айтсын деп отқан жоқпын. Бірақ қарап отсаң, қазір ешкім шатағы жоқ. Ешкім араласпағаннан кейін бұл жағдай қалды. Біз қазір былай айтқан кезде баланың әсіресе қыз баланың тәрбиесін сіз айтып отқаныңыз өте дұрыс. Әкең ана бірақ біз қоғамға беріп қойдық қазір көп орта. Мына Абай атамыздың мынандай бір тамаша бір сөзі бар. Адамға үш түрлі адамның қасиет шығады дейді. Мінез жұғады былайша айтқан кезде. Мінез. Біріншісі ата-анасынан тәрбиелеген, екінші ұстазынан, үшінші құрбы құрдасынан дейді. Ортасынан, иә, ортасынан. Осының ішінде қайсысын қатты жақсы көретін болса, содан көбірек жұғады. Содан көбірек жұғады. Ал енді бізде қазір ата-ананың барлығына мөңке бидің айтқаны сияқты жұмыстан қолының босы жоқ. Барлығымыз жұмыста. Одан кейін нәрсе мұғалімді сыйлап атқан баланың сұрын қазір көріп жатырмыз. Енді не? Біз ол былайша айтқан кезде көбінесе досыңды әкел, сенің кім екеніңді айтайын, ол достарының қасында көбінесе тәрбие алып жатыр. Біз ғаламторға беріп қойдық былайша айтқан кезде. Бала тәрбиесін, қыз тәрбиесін беріп қойдық. Ата-ана қанша айтқанменен біз сол ғаламторға беріп қойдық дағы, содан қазір шығарып ала алмай жатырмыз. Сол жаңағы телефоннан, әлеуметтік желіден тәрбие алып жатыр дейміз ғой. Иә, қанат аға дұрыс айтып отырсыз. Енді біздің сөзімізге тұздық болар бір бейнесюжет көріп алайық, одан кейін сұхбатымызды жалғастырамыз. Экранға назар аударсақ. Қоғамның басты байлығы адам болса, парасатты да тәрбиелі қыздар ортаймайтын ең құнды қазынасы. Қазақ халқы қыз деген сөзді әдеміліктің, әдептіліктің, жинақылықтың үлгісі деп таныған. Қыздың шиған жүгіндей, мінезі қыздай, қыз қылықты деп жақсы нәрсені қызбен байланыстырған. Ата-бабаларымыз қыз қонақ деп төрінен орын беріп, оның сыпайы, мейірімді болып бой жеткенін қалаған. Мұқтаждық көрмей бұла болып өсуі үшін барлық жағдайын жасап еркін ұстаған. Еркіндік деген есерлік емес, адамның тұлға болып қалыптасуына қажетті мүмкіндіктің бірі екенін білетін дана халқымыз қызды еркелеткен, бірақ бетімен жібермеген. Әкенің қыз бала тәрбиесінде алар орны өте маңызды. Мамандардың айтуынша, анасынан гөрі әкесінің жанында қыз балалар өзін еркін, ханшайымдай сезінеді. Тек әке ғана қыз балалардың бойында нәзіктікті қалыптастыра алады екен. Қыздың өсіп жетілуі, болашақ жарымен қарым-қатынасы, отбасында бақытты болуы әкенің қызына деген тәрбиесіне байланысты. Жылы сөйлеп, жақсы істеріне үнемі мақтау айтып отыратын әке, оның үлкен жетістікке жетуіне дұрыс жолды таңдауына себепкер болады. Ал қызды қырық үйден тыю керек деп жөнсіз дөрекілік таныту оның жігерін жасытып, әйел болып қалыптасуына кедергі келтіреді. Бұл тұста ол қас қабағымен ақ қызының қайысын құптайтынын аңғартып, қайысыне ырза еместігін білдіріп, жөн көрсетуі әлдеқайда артық. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Сыралғының бүгінгі тақырыбы әке мен қыз деп аталады. Біз тікелей эфирде жұмыс жасап жатырмыз. Бізге хабарласыңыздар. Байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында жазу отыр. Енді Әдуәли аға, жалпы сюжеттен көрдік, иә, қыз баланы еркелету керек. Мысалы, сіз айтып жатырсыз, иә, ананың жаңағы тәрбиесіне беру керек деп. Бірақ қыз баланың тәрбиесіне әкесінің жаңағы рөл берген тәрбиесі ерекше деп жатыр. Жалпы қыз баланы қатал етіп тәрбиелеу керек пе, жоқ әлде еркелетіп тәрбиелеген дұрыс па? Енді қалай деп айтсам болады, жаңағы қыз Жібектің киносын көрсетіп жатырғы, көріп қалдыңыздар ғой. Сол жерде бәріміз сол киноны көріп өскен балаларымыз ғой. Жаңағы неке қиылғанша жаңағы жер белбеуден аспау деген сияқты. Сондай қазір мына біздің қоғам, қазіргі қоғамда осы қоғам мүмкін бір қаталдық жетіспейтін шығар. Қалай ойлайсыз? Қырық қызды қырық үйден, қырық жерден тыю деген менше ол дұрыс сияқты. Енді
Жалпы осы қызды қырық үйден тыю дегенді қалай түсінуіміз керек? Қатал етіп тәрбиелеу керек деген мағынада ма? Жоқ. Ұрып соғып, жаңа мен мына ұлдарды да жаңағы зекіп, ұрып соғып тәрбиелеу ол өте дұрыс емес. Біліммен, білімді болып өссе жаңағы білімді жаңағы ешқашанда жаңағы қор болмайды мына білім алып шыққан. Өзі өмірді түсінеді мына жол дүп-түзу бола бермейді ғой. Жолдың бұралаң жерлері көп. Иә, әрине, ол енді түсінікті ғой аға. Жалпы қыз баланы қараңызшы, қыз баланы тәрбиелеген кезде егер еркелетіп өсірсек қыз баланы, ол өз бетімен, өз білгенін істеп кетпей ме? Мүмкін бір қаталдық жетіспейтін шығар. Мүмкін біз қатал қып тәрбиелеуіміз керек. Мүмкін тәйт деп отыруымыз керек шығар қыз балаға. Мысал келтіріп отыру керек қой өмірден. Мысал келтіріп отыру керек. Қазір енді біздің кезіміздегі тәрбие мен қазіргі тәрбие екеусі жер мен көктей ғой. Жер мен көктей. Мысалы, қазір көбісі мынау интернетке кіріп алған жаңағы қарап отырсаң кейде қызы шешесінен бұрын сөйлеп жатады. Иә, дұрыс қой енді аға. Сонда айтыңызшы, сіз қаталдық керек қой, иә, бәрібір де. Әрине, кішкене болса да ақылмен ғой, ақылмен. Ақыл айту керек. Ақылмен. Мына жерің қызым дұрыс емес, мына жерің дұрыс, мынауың дұрыс емес, мынауың дұрыс деп. Былай жүрме, былай жүр деп. Жақсы, рахмет Абдуали аға. Алланың жолымен жүру керек қой, дүзу жолымен жүру керек. Сөзіңіз аузыңызда, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап алайық. Саламатсыз ба көрермен? Сіз тікелей эфирдесіз, тыңдап отырмыз сізді. Қайырлы кеш. Саламатсыз ба? Барлықтарыңа амандықпен қоштасамын. Мына тәрбиені айтып берсем, негізі қыз балалар қасында қонақ қой. Жоғары шығу керек, мына қанат мырзамен онша келіспеймін. Үйде қыз қонақ, қыз неге ағалары сыйлап тұрса, оның қасындағы ағам үйлерде сыйлап тұрады. Негізі баланың бәрін еркер, бірақ тәрбие біледі. Оның бәрін қадалап керек. Бірақ қазір кішкене тәрбиеге қарын ашады. Ғаламтор сай деп ғаламторға беріп қойған бәрін. Бәрі кішкентай балабақшаға барғаны үшін ғаламтор алып береді. Телефон алып береді. Аха, көрермен, өзіңіздің қыздарыңыз бар ма? Жоқ, енді қыздар болған сіздер бар. Қыздар өсіп кеткен. Қалай тәрбиеледіңіз? Еркелетіп пе, жоқ әлде қатал ұстадыңыз ба? Балам бәрі ерке, бірақ тәрбие біледі. Бәрін қадалап отыру керек. Қайда барды? Киноға барды ма? Концертке барды ма? Бәрін қадалап отыру. Қандай подруг? Қандай не бар деп. Сонымен енді қыз қонақ сыйлау керек негізі. Енді балаларыңыз ол кезде ренжімеді ме? Әр басқан қадамымды аңдып отырасыздар деп? Жоқ, аңдыған емес. Қадалап отыр ғой болды. Қалай болады, не болады? Қай уақытта сағат мес кезінде. Аха, рахмет көрермен, өзіңіз таныстыра кетсеңіз. Байланысымыз үзіліп кеткен сияқты. Мен айтып өтсем, бұл апамыздың айтып отқаны өте дұрыс. Біріншіден мен қыз баланы еркелету керек деп отырған жоқпын. Еркелету керек. Еркелету керек, әлбетте. Мына Алланың елшісі пайғамбарымыз өзінің екі немересін сондай қатты еркелетіп отыр еді дейді. Маңдайынан сүйіп еркелетіп отыр еді. Қасына бір адам келді дейді. Ей Алланың елшісі, менің 10 балам бар. Біреуін де еркелетпеймін деді. Сонда пайғамбарымыз қатты ашуланды дейді. Сенің жүрегіңе Алла мейірім салмаса, менің кінәм қанша деді бұл жерде. Менің жазығым қанша. Сондықтан да баланы еркелету бір бөлек нәрсе. Еркелету бір бөлек нәрсе. Бірақ дана халқымызда сөз бар. Итіне кет демеген баласына тек демегеннен без дейді да. Уақытында оның тектегін салып отыру, ол әкенің былайша айтқан кезде ол міндеті. Еркелету бір бөлек. Еркелету деген ырбитып былайша айтқан кезде сұраған нәрсесінің барлығын алып бере беретін болсаң, ол ырбиып басқаша болып тәрбиеленеді. Ал енді оны еркелету бір бөлек. Құлыным, ботам деп маңдайынан сипау бір бөлек нәрсе. Ал енді жаңағындай тәрбие жағына келген кезде ол екінші бөлек. Екінші бір нәрсені айтайын. Жалпы ұл бала мен қыз баланың тәрбиесі екі бөлек дүние. Отбасында қазір бізде барлығына бір ақ қарайды. Мысалы ұл бала қыз бала барлығына бір ақ. Негізі мысалға деп айтып өтейін, бізде енді ислам дінін айта берді демеңіздер. Бұл енді тәрбиенің талбесігі содан шығып тұр ғой енді. Пайғамбарымыз сайсам хадисінде айтады. Ұлдарыңды қыз сияқты нәзік қылып, қыздарыңды ұл сияқты дөрекі қып тәрбиелемеңдер дейді. Көрдіңіз бе? Бір отбасында бір тамақ, бір дастарханда отыр. Бірақ екеуінің тәрбиесі екі бөлек екенін айтып отырды. Және пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи айтады. Ердің киімін киген әйелді, әйелдің киімін киген еркекті Аллах тағала лағнеттеді дейді. Яғни отбасында жүрген кезде бірінің киімін біріне кигізе салмау. Бізде мысалға осындай нәрселерге мән берді. Бауыры ғой деген сияқты. Көрдіңіз бе? Мысалға қарап отырсаңыз, жаңа бір тамаша сюжетте де көрсетіп жатыр. Қыз бала нәзік. Иә? Ол жаратылысында нәзік не?
Мен қазір құлағым қалқып тұрды. Сізге осы құлақты берсе жарасар ма еді? Менде мысалға қарасаң аяғым маймақ болуы мүмкін. Ол қыз балаға жараса ма? Жараспайды. Еркектің басы таз болуы мүмкін. Жараса ма қыз балаға? Жараспайды. Бетінде шырамы мысалға қарасаңыз, әйелге жараспайды. Неге? Үйткені тал бойында міне жоқ Аллах Тағала жарат. Сол қалпында ол сол нәзіктігін сақтап қалу керек. Бұны білдіретін нәрселер бар. Былайша айтқан кезде мына пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадисінде былай деп айтады. Бөтен ер адаммен, ия, қол беріп, әйел адаммен қол беріп амандасқаннан көрі басына істік темір тыққан әлде қайда хайырлы деп айтады. Көрдіңіз бе? Бұл жердегі тәрбие деген нәрсе, отбасында осындай нәрсе. Бөтен ер балама, ол сенің сыныптасың шығар. Ия, мысалға, курстасың шығар. Қалай болса да, сен ер адаммен, бөтен ер адаммен қол ұстасып амандаспа, бетінен сүйіп амандаспа. Осының барлығын бала кезден жаңағыдай міндетті түрде тәрбиелеу керек шығар. Керек. Өйткені әкенің сиесі отбасында ол қажет, рөлі қажет. Былай деп айтайыншы. Былай айтқан кезде отбасында мынандай сөз бар. Әйел ерін тыңдамайтын болса, егер де отбасында, ері әйелін тыңдамайтын болса, онда бала шағасы, ана балалары анасын тыңдамайды. Егер де әйелі ерін тыңдамайтын болса, отбасында ешкім тыңдамайды. Ол отбасында біреу тыңдау, сый құрмет деген нәрсе ол автомат түрде жоғалатын дүние. Сондықтан да ең басты нәрсе екі адамның бір-біріне деген құрметі. Бұлай айтқан кезде бала ол сенің айтқаныңмен емес, сенің артыңа жаңағы айтып отырғандай сені көріп өседі артыңнан. Ата-ана балаға айна деп жатамыз ғой. Жалпы қанатаға қыз баланы қырық үйден тыю деген жалпы осы сөздің мағынасын кеңірек ашып өтсеңіз. Жалпы көбісі осы қыз баланы қырық үйден тыю дегенде бір қатал ұстау, иә, бір жаңағыдай ұрып соғу деген енді болатын шығар енді әрбір үйде, иә. Сондай деп түсініп қалмай қалып жүрген жоқпыз ба осы қалды? Дұрыс айтасыз. Қызға қырық үйден тыйым деген нәрсенің барлығы өзі аталарымыздың бір тамаша сөзі ғой, қалған қырық үйден тыйым. Мына дана халқымыздың бір сөзіменен бастайын. Ұлыңды бөтен үйден тойдырма дейді, қызыңды бөтен үйге қондырма дейді. Былайша айтқан кезде ол мейлі құрбымның үйіне барып келем деуі мүмкін. Ол ана қазақта сөз бар, ит тойған жеріне, ер туған жеріне дейді да. Сол себепті ана халқымыздың қараш қандай тамаша бір сөзі бар, ерің балаңды бөтен үйден тойдырма дейді да. Яғни ол сенен басқа жерден басқа нәрсені аңсамайтын болсын, қызыңды бөтен үйге қондырма дейді. Бала күнінен бастап ана бір туыстары жақсы, бірақ ол отбасына басқа бір бөтен біреу келіп жатыр ма, сол жерден алып қашып отырған болса, қырық үйден тыйымның басы осыдан бастала береді. Жаңағындай бізде енді қызға қырық үйден тыйым деп бір тоқсан ауыз сөздің тобықтай түйінін ғана бүйтіп алып тұр ғой. Ал бірақ оны ала беретін болсаң, қазір ол қырыққа тағы бір нөл қосылып ол 400 болуы да мүмкін да. Не болса 4000 болуы. Көрдіңіз бе? Ал енді қарап отырсам, міне кешкі мынандай нәрселерді де көріп жатамыз. Кешкі уақыттарда мысалға сағат 11-12-лер шамасында мысалға көлігіңмен кетіп бара жатасың, бірақ жолда бір қыз балалардың жүріп бара жатқанын көресің. Сонда қалай бұл ата-анасы не қарап отыр? Не істеп отыр мұның ата-анасы? Әлде ата-анасы жоқ па? Жоқ, бұның үйінде бір тек дейтін, қой дейтін әкесі жоқ па? Не бауырлар жоқ па? Қалай сонда бұл? Яғни осыдан бастап дана халқымызда бір өлең бар еді ғой, әлгі ұры болар балаңды түн қатқаннан танисың дейді. Яғни бұл түн қатып жүрген қыз бала келешекте не болады, қандай ана болады? Сондықтан да біріншіден ата ана оны сен болашақ анасың деп тәрбиелеу. Менің айта берді деп ренжімеңіздер. Үлкен қызым 8-ші сыныпта оқиды қазір. Одан кейін 4-ші сыныпта, 3-ші сыныпта оқиды. Отбасында отырған кезде осының мәселелерінің барлығы оны міндетті түрде айтып отырады. Үйде қыз, сіздің қыздарыңыздың тәрбиесіне кім көп араласады? Анасы ма, жоқ әлде сіз бе? Бірдей араласады жармыз. Енді мен араласқанда қалай? Біз араласқан кезде оны миын шығып қайта-қайта бір сөзді айта беретін болсаң, ол әкешешен әлбетте жек көреді. Тек қана жолын көрсету, бағытын көрсету. Мысалға қолында интернет бар. Бұрын біз балаларымыз құрсатымыз, жолама, телефон тұстама, телевизор көрме. Қазір керісінше болды ғой. Қолың телефоның қайда, сабағыңды қара деген сияқты. Соның ортасында қандай дүниелер көрініп кетуі мүмкін. Сондықтан да бұл жерде ең басты мақсат ата ана оған келіші бағыт, бағдар беруші адам деп айтсақ болады. Түсінікті, рахмет. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Тікелей эфирге қоссақ, саламатсыз ба көрермен? Сіз тікелей эфирдесіз, тыңдап отырмыз сізді. Саламатсыз ба? Мына жақта отырған жігіттің жөні түзу сөз жүйесі өте дұрыс айтылып отыр әңгімені. Қыз баланы ұрып тәрбиелеу ме, жай сөзбенен тәрбиелеп отыру? Әке тәрбиесінің өзі бір бөлек. Оны
Мен де Кудайга шүкүр, ушул бир кызым болду, кызым турмушта. А, Кудайга шүкүр, өз абыры өзүндө мына муну мен уруп сокпайак жайсыз менен. Анасы мына кай жерде де аңда, малда, кышта, адамда ана тәрбиеси менен өсөт. Бирок жаратылышта. Ана тәрбиеси азыр кезде жетпей жатыр. Ана әкең келеди, әкең не кылат деп әкесине деген құрметін ұстап отырса, һәр қашанда ұл да қыз да отбасыда өте татыл тәтті, жақсы ұрпақ өсіп өнеді. Осы жағынан мына жігіттің айтып отқан әңгімесі өте жөнді, жақсы сөйлеп отыр. Қай жақтан хабарласып отырсыз көрермен? Алматыдан. Есіміңіз кім? Оу! Есіміңіз кім? Балансымыз үзіліп кеткен сияқты. Ардақ тағайын, сұралғының бүгінгі тақырыбы әке мен қыз деп аталады. Хабарласыңыздар, ой бөлісіңіздер. Біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында жазулы отыр. Ал дәл қазір жарнама, жарнамадан кейін біз сұхбатымызды жалғастыратын боламыз. Үнді халқы ғажайып киносымен ғана емес, медицинасымен де таң қалдырады. Назарларыңызға Гималай тауынан жиналған 34 емдік шөп пен минералдан жасалған Неопраш өнімін ұсынамыз. Бұл 5000 жылдық тарихы бар Аюрведа ілімінің ең үздік туындысы. Үнді халқы оның рецептін 2000 жыл бойы сәтті пайдаланып келеді. Неопраш ағзаны сауықтырады және жасартады. Иммундық жүйе мен зат айналымын реттейді. Көңіл күй мен күш қуатты арттырады. Инфаркт пен инсульттің қаупін төмендетеді. Неопраш өніміне дәл қазір тапсырыс беріңіз. 8-727-224-2240. Қазақстан бойынша жеткізу тегін. Өнім халал сертификатына ие. Қоңырау шалыңыз. 8-727-224-2240. Неопраш. Жастықтың құпиясын аш. Жолға жүгіріп шығуға, жолда ойнауға тыйым салынады. Елімізде жыл сайын жүздеген адам көлік астына түсіп, қаза табады. Соның ішінде балалар да бар. Жолда мұқият және сақ болыңыз. Жолда жүру ережелерін сақтаңыз. Бұл сіздің өміріңізді сақтайды. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгінгі біздің тақырыбымыз әке мен қыз деп аталады. Қымбатты көрермендер, хабарласыңыздар, ой бөлісіңіздер. Енді Абдуалияға, жалпы жаңа сіз айтып жатырсыз, қыз баланың тәрбиесімен анасы айналысу керек деп. Жалпы осы қыз баланың тәрбиесін тек қана ананың мойнына жаңағы жүктеп қоюымыз дұрыс па? Жоқ, әрине дұрыс емес. Көбінесе сол анасымен сырласады ғой енді. Анасымен сырласады. Бұл мен бір нәрсе айтайын ба, вот мысалы мына білім жастайынан білімді болып өскен қыз, мысалы мына бір қазақтың бір керемет сөзі бар. Баяғыда біз өзім мектепте оқып жүргенде, бір мектепте 10 қыз 20 ұл оқығанбыз. Сонда біз қалай тәрбиеленіп өстік? Кітап, әдеби, көркем әдеби кітап оқитынбыз. Ана бір қазақтың мына керемет сөзі бар ғой. Кітап сүйген қыз көркем қыз. Ана алтын сүйген қыз селтең қыз деп. Жаңа қанаты ініміз айтып отыр ғой. Түнгі 11-11-ден кейін кетіп баратқанда көшеде бір кетіп баратқан жаңдай бой жеткен қыз балаларды байқап қаламыз деп. Не қып жүр ол көшеде сол уақытта? Әрине ол жаңағы әкесі үйіне келгенде сұрай алмайды ғой енді, қайтып сұрайды. Неге сұрай алмайды? Ол оның әкесі ғой. Шешесіне айтады ол. Міндетті түрде әйеліне айтады ғой, ана қыздан сұра. Қайда барып келді, не істеп жүр деп. Көрдіңіз бе? Сондықтан жерде мына білімді болып өскен қыз саналы болып өседі. Саналы болып өскен қыз ешқашан ата-ананы ұятқа қалдырмайды. Енді
Жалпы қанатаға, қазіргі кезде, қазіргі қоғамда біз қыз баланың осылай жаңағы түнде көшеде жүруі, я мысалы, киім киісі, тіпті жаңағы шашының өзінің жаңағы жайып желбіретіп жүруі, мысалы, қазір осыдан біз қыз тәрбиесінде нені жаңағыдай нетіп жоғалтып алдық? Ненім жаңағы бұрынғы кезде қыз бала қандай тәрбиелі болған, я? Ал қазір қыз балаларды енді барлығына жаңа көпке топырақ шашпаймыз әрине, бірақ сондай қоғамда қыздарымыз бар. Дұрыс айтасыз. Біріншіден аға бағандан айтып отыр ғой, білім білім деп. Жалпы мына Әл-Фараби бабамыздың мынандай бір сөзі бар: тәрбиесіз берілген білім ол адамзаттың қас жауы дейді. Ол келешекте адам өміріне опат әкеледі деп айтқан. Опат әкелетін дүние. Ол міндетті түрде сен бір нәрсеңді сындыру емес, сенің ар намысыңды. Қыз бала дана халқымызда бір сөз бар: көргенсіз, тәрбиесіз деген сөз бар. Кімге айтылып тұр? Ол әке-шешесіне айтылып тұр. Үлкен оған көрсетпеді, оған тәрбие бермеді. Бұл үлкен қарғыс сөз былайша айтқан кезде. Сондықтан да әрбір қыз бала ол өзінің ертең маған тиген сөз ата-анама тиет деген ой болу керек. Алланың елшісі пайғамбарымыздың мынандай бір хадисі бар: қандай бір отбасында қыз бала болатын болса, мейлі бір қыз бала болатын болса, ол отбасына күніне 12 береке түседі дейді. Қараңызшы, 12 береке түседі деп айтқан. Және бір күні пайғамбарымыз сайса мешітте уағыз айтты: кімде кім 3 қыз тәрбиелеп өсірген болса, ол жай ғана дүниеге әкелген емес. Дүниеге әкеліп, ал енді сен личинкаң жіберді, ары қарай өздерің күнін көріп ал деген сөз емес. Сен былайша айтқан кезде тәрбиелеп соны анау құтты орнына қондырғанша сен соның ар намыс абыройының барлығы менің мойнымдағы жүк деп түсініп әке осылай қарайтын болса, пайғамбарымыз сайсалам айтты, ол әке жәннатқа барады деді. Бір жігіт орнынан шыдамай тұрды дейді осы кезде: «Ей Алланың елшісі, менің екі қызым бар» деп айтты. «Екі қыз тәрбиелеп өсірген болсашы» деп пайғамбарымыз айтты. «Екі қыз тәрбиелеп өсіргенде» деді. Кейіннен сахабалардың бірі айтты: «Егер де бір адам сұраған болса, пайғамбарымыздан бір қызшы деп сұраған болса, пайғамбарымыз айтатын еді» дейді. «Бір қызды да тәрбиелеп өсірген». Демек, бұл жерде қыз тәрбиесі ұл тәрбиесінен әлдеқайда ауыр. Ұлдың тәрбиесі қандай? Тіпті киген киімінен бастап, олға алдыңғы өткен олдың аяқ киімін биыл осы мені сен киіп шықты, мінісіне берсі кие береді мен балаларымыз? Кие береді мысалға. Өзіміз солай өстік. Қыз балаға сөйтіп істей аласыз ба? Ана әпкеңнің былтыр қалған киімін сен ки десең кимейді ол. Көрдіңіз ба? Өйткені қыз бала оның кішкентай үстінде бір деп, біздің қазір ер адамбыз, үстімізге бірдеңке тұратын болса, ол білінбеу мүмкін. Ер адамсың, ер адам. Әйел адамға ол нәзіктігіменен ол дүние көрініп тұрады. Екінші бір нәрсені жаңағы жарнаманы көрсеттік. Иә? Жарнамада мен естіп қалғанын, көріп қалғанын, қанша адам көлік астына, көлік апатына, астына түсіп кетеді. Ал енді статистика бойынша ең көбі кім екенін білесіз бе? Қыз балалар. Неге? Өйткені қазір құлақтарында құлақшын, ана құлаққа наушник былайшатқан кезде наушникті салып алады. Ол жаңағы жүретін жолақтан, ана адам жүретін жолаққа келген кезде бұл менің жолым деген түсінік бар. Менің жолым былай да қарамайды, былай да қарамайды, сол жолменен жүр. Біреудің ол кезде тежегіш ұстамауы мүмкін, қыс болып жер тайғақ болуы мүмкін. Былайша айтқан кезде өзінің өміріне немқұрайды қарайтын заман келді. Сондықтан бұның барлығы әкенің тәрбиесіне кіретін нәрсе. Былай деп айтсақ болады, былайша айтқан кезде қыз қандай да бір былайша айтқан басына қиыншылық демей қойын, бір қандай да бір шалынып отқа түсіп отбасы болатын болса, оған әкенің де кінәсі бар. Әкені бір ерте кетеді қияметте былай шыққан кезде: «Ей Аллахым, мен әкем сүйіп тәрбиелей алмады» дейді. Сондықтан да Алланың елшісі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өзінің хадисінде былай деп айтады: бір әкенің күнәһар болуы үшін жетіп жатыр дейді бір дүние. Ол не нәрсе деген? Бала тәрбиесіне немқұрайды қарайтын болса дейді. Баланың тәрбиесіне немқұрайды қарайтын болса, әке жүз жерден ол құлшылығында болсын, ол иманды болсын, баланың тәрбиесіне немқұрайды қарады ма, болды, ол әкенің тозаққа кіруіне жетіп жатыр деген нәрсе. Рахмет қанат аға. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, қосайықшы. Саламатсыз ба көрермен? Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Мынау жаңағы сіздердің хабарларыңызды көріп жатыр едім. Бұл жаңағы қалай десем екен, бұл әкенің ғана, әке шешенің тәрбиесі емес, ортаның тәрбиесі болады өскеннен кейін. Ешкім баласын жаңағыдай жаман болсын деп тәрбиелемейді ғой. Сол үшін бұл өскенде ортаның да тәрбиесі бар деп ойлаймын. Оған да көп әсер етеді. Енді әлгі айтады ғой, бала берсең сана бер,
бермесең, сана бермесең, ала бер деп Алла Тағалаға айтқан екен. Көрермен, сіз өзіңіз қыздарыңызды қалай тәрбиелейсіз? Қыздарыңыз бар ма? Қызым бар, Аллаға шүкір қыздарым бар. Қыздарым деді. Жаман тәрбиелеймін деп айттым, жақсақ тәрбиелеп жатырмын. Аха, қатал ма, еркелетіп пе? Еркелететін жерде еркелетемін. Қатал ұстайтын жерде қатал ұстаймын. Рахмет көрермен хабарласқаныңызға. Бізді біріншіден мынандай нәрсе, бізді құртатын осы дүние. Енді бұлағымыз айтып тұрған дұрыс шығар. Бірақ бізді құртатын осы дүние, бізді қоғам тәрбиелейді, заманның талабы, жас қой деген дүниелер. Былай айтқан кезде әке баланың тәрбиесін қолдан ұшырып алды деп айтсақ болады. Дана халқымызда сөз бар, қызымның өз үйде қылығы түзде дейді да, қылығы түзде көрініп жатады біріншіден. Сондықтан да біріншіден заманға оны жаба салып, қоғамға. Иә, қоғамға, қоғамның тәрбиесіне бере салып. Сіз бересіз бе? Мысалға, сіз қазір үйде тұрған атымыздың өзі мысалға, мен жүрген атымның өзі мен анаға, мынаға мінгізбеймін мысалға. Ол оның жүрісін бұзып жібереді. Ол сыңар езу қылады бір жаққа. Ол біреу міне алады, біреу міне алмайды. Көрдіңіз бе? Бірақ енді қанат аға, қазір мысалы мынандай ата-аналар да бар, иә. Қазір қоғам осындай жаңағыдай. Заман талабы осындай, жүрсін жаңағы, ішсін, жесін, барсын деген сияқты. Мысалы осындай ата-аналар тағы да былай айтып отырады. Менің болды шамам жетпейді жаңағыдай. Өзің тәрбиеле қызыңды деп мысалы келіншегіне айтып жатады. Не болмаса жаңағы анасы үйдегі отағасына айтып жатады. Менің шамам жетпейді. Кешіріңіз сөзіңізді бөлді деп. Жалпы дана халқымызда мынандай бір тамаша сөз бар. Атыңды аясаң айылын қатты тарт дейді. Көрдіңіз бе? Былайша айтқан кезде сен оны атыңды ойбай денесін қысып тастайды деп айылын бостартсаң ол жауыр болады да тұрасың. Тура сол сияқты баланың да тәрбиесін уақытысында қолға алмағаннан кейін ер жеткен соң әлі Абай атамыздың сөзінде айтады ғой, осыны қойыңдаршы, осыны бұған сөз етпейді деген сияқты былайша итере салып. Ал ертең ол ата анасын тыңдамаған бала, қыз бала, ертең ол бір құтты орнына барған кезде ол шынымен құтты бола ма? Дана халқымызда сөз бар, қойшының таяғынан келіннің аяғынан дейді. Ол келін бір отбасына ертең барғаннан кейін оның енесі сөйтіп айта ала ма? Оны аманат қып алған ері сөйтіп, ей бұны қойшы жарай жүре берсін, үндемей ақ қояйын деймін. Ертең мысалға көзін көгерту, сабау деген нәрсе осыдан шығады. Мысал қанат аға, бала кезінде жаңағы ата-анадан көрмеген тәрбиені мысалы кішкене есейгенде соны түзеуге болады ма? Мысалы қаншама бізді миллиондаған көрермен көріп отыр. Мысалы өзімнің де таныстарым бар. Жаңағы мен мына қызды тәрбиелемеймін деген сияқты. Жалпы Абай атамыздың сөзінде былай деп айтады. Адамның мінезі түзелмейді деген адам тілін кесер едім дейді. Егер дүние законы қолында бар болған адам болсам дейді Абай атамыз айтады. Мінезі өзгермейді деген адам тілін кесер едім дейді. Енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің хадисінде былай деп айтады. Мен қияметте көркем мінезділермен бірге боламын дейді. Көрдіңіз бе? Демек мінезді өзгертуге болатынын түсіне аламыз. Ол жаңағы айтқандай, ең бірінші адамға бір кісі тамаша айтып кетті. Бала бер, бала берсең сана бер. Сана бермесең ондай баланы өзің Құдай ала бер деді. Тура сол сияқты, ол санасы бар болатын болса, келешекте өзінің былай айтқанда өміріне жан ашитын болса, ертең отбасына барғаннан кейін оған қандай ер адам кездеседі? Бірінші соған байланысты дейсіз ғой. Байланыстысын күтіп отырмау керек. Ертең ол Аллах тағалан берген сондай бір ер азаматты береді, бірақ сондай алтынның қолда барда қадір жоқ, содан айырылып қалуы мүмкін. Бірақ бәрібір де сол қыз бала тыңдамаса не істеу керек? Жалғастыратын боламыз. Бізге хабарласқан көрермен бар, тікелей эфирге қосайықшы. Саламатсыз ба көрермен? Саламатсыз. Тыңдап отырмыз. Осы әке мен қызды енеде не болып отыр ғой, менің осы жақында мамам қайтыс болды да. Сол мамам қайтыс болғаннан осы әкемнің қасында мен өзімді қалай ұстауыма болады? Мен енді мамамнан жақындағанын білемін, мамама бүкіл сырларымды айттым. Енді қыздың нелер болады ғой, мамасына айтатын сөздер болу керек, оған әйелім керек, мама керек. Не айта аламын? Рахмет хабарласқаныңызға. Енді көп нәрсені анам айтатынмын. Қазір енді анасы қайтыс болған. Иман саламат болсын. Біріншіден Аллах тағала бұл кісінің анасын алып қойған болса, ол Аллах тағаланың бір қаһарлығы емес, мейірімсіздігі емес. Бұл кісі былай айтқан кезде мына қыз баланың ертең тамаша анау, мен қазір ойлап тұрмын, мынау кішкентай ғана қыз баланың дауысы маған естіліп тұрған. Бұл келешекте сондай қамқор ана болу үшін Аллах тағала ол бір адамның да жанын алады да. Бұл кісіге оны ойламасын, мен анам болғанда бүйтер едім. Әлбетте жақсы анамыз кім қияды. Бірақ қарап отырсаңыз,
Бұл кейде біз шіркінай қалай десек, бір сон Аллах тағала алып қойды деп кейде назаланып кетеміз. Назаланып кетеміз. Ал бірақ Аллах тағала осы бір адамның болашағы үшін де алып қояды. Егер де анасы болса бізге хабарласар ма еді? Біріншіден хабарласпаса. Екіншіден анасы дүниеден кеткеннен кейін адамның санасы, қыз әсіресе қыз баланың санасы ерте жетіледі. Ол ақылды дана болуына себепші болады. Енді өзін қалай ұстау керек? Әкесімен жаңағы бұрынғы айтқан құпияларын әкесіне де айта беруге бола ма? Жоқ, құпия дегенде қандай? Әлгі жаман шынын айтамын деп сырын айтты дейді ғой мысалға. Сол сияқты ол адамның әлбетте әрбір адамның көкейінде бір сыры болады да. Бірақ қарап отырсаңыз, әкеменен кеңесу, мысалға болашақ тұрмысқа құратын болса, сол жарын алдыменен таныстыру, кім көрінгеннің бізде мысалға не танымайды, алаттағы оның отбасыменен дұрыстап таныспайды, тұрмысқа шығады, ертең содан қорлық қолып, не енесінен қорлық көріп, мысалы қараса, не мысалы сол үйде бір қайынапасы, қайынсіңлісі болады, солардан көріп, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадисінде айтқандай, сендер оның отбасын көріңдер, иә, мысалға отбасын көруі, танысуы, мысалы ол міндетті дүниелер, мысалы қараса. А одан кейін нәрсе, бізде сондай нәрселерге мән берсе екен деймін. Мысалға, әке қыз қалай алаңдап тұр, әке тура осылай алаңдау керек. Мен қызымның алдында өзін қалай ұстауым керек. Бұрынғыдай анасы жоқ. Олай болатын болса, менің қызым қазір кіммен сырласады? Түсініп, оны мейіріміне бөлу. Қанат аға, енді сонда әке қалай, қандай жағдай болмасын, бала кезінен қыздың тәрбиесіне араласу керек деген бұл жерде. Міндетті түрде ол тәрбиені қалдырып қою. Жаңа қыз бала хабарласты ғой, мына ең дамыған мемлекет қазір біз қоғамды кінәлап отырмыз ғой, қоғам деп. Мүмкін қоғамда кінәлі шығар, мына сол мына ең дамыған мемлекет жаңа ғана қызға айтар едім, алдына жоспар құру керек, жоспар. Мына Жапония керемет дамыған мемлекет дедік қой, иә, жаңағы 5 жастағы балаға 50 жылға, алдындағы 50 жылға жоспарлап қояды. Ол жақта мысалы жаңағы мысалы көп естиміз ғой, анау ойбай қайтып кепті, мынау жаңағы для себя деп, қазір әлгі өзім үшін деп кішкене бала туып алып өзім үшін өмір сүрем дегендер көбейіп кетті ғой. Мысалы жаңағы Японияда 23 жасқа дейін қыз тұрмысқа шығуға рұқсат жоқ. Ер азаматтар 26 жаста үйленеді екен. Соның кейін сен 26 жаста ақыл есің бәрі дұрыс болса ойланасың ғой, мен мына қызбен тұра аламын ба, тұра алмаймын ба? Аға, енді бұның бәрі жаңағы қатал тәрбиенің жоқтығынан деп ойлайсыз ба? Қатал білмеймін, менталитет шығар енді. Дұрыс, рахмет Абдуәли аға. Бізде қазір сюжет бар екен, экранға назар аударайықшы, көріп алайық. Болмасын, ұлттың қасиеті саналатын қыз баланың орны да, тәрбиесі де ерекше ден қоярлық. Әлбетте, болашақ ел азаматшасы, дені сау ұрпақтың анасы ретінде қыз тәрбиесі алаңдауға тұрарлық. Әкеден ақыл, анадан мейір дейді емес пе? Қыз бала өсе келе жігітпен қарым-қатынас құру не араласу үлгісін әкесінен алады екен. Әке мен қыздың арасының дұрыс болуы қыз баланың әлеуметтік ортада өзін ұстауы мен оның отбасылық өміріне дейінгі ғұмырына айтарлықтай ықпал етеді. Қыз тәрбиесін ерте бастан қолға алу керек. Етегін қымтап отыруды, қатты сөйлеп айқайлап күлмеуді, жинақы жүріп тұруды ертерек ескерте берген абзал. Бұл психологиялық қысым емес, қайта оның инабатты, нәзік әрі қылықты болып бой жетуіне септігін тигізеді екен. Балиғат жасқа толған қыз баланы тым еркелетіп, айтқанын екі етпей орындай беру де дұрыс емес дейді мамандар. Ол бейбастық, әрдайым өз дегенім болу керек деген сыңар езу мінезін қалыптасуына алып келетін көрінеді. Әке қыз баланың алдында асқартаудай биік болуы тиіс. Сондықтан тағы бір ескерер нәрсе, ол қыз баланың әр қателігіне араласа бермеуі керек. Көбінде ана қызыңа айт, өйтпесін, бүйтпесін деп анасын салған жөн. Себебі жиі ұрса беру әкенің сөзінің құнын түсіріп, қадірін қашырады деп санайды психолог мамандар. Жалғастырамыз. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Тыңдап алайықшы. Саламатсыз ба, көрермен? Сәлеметсізге. Мен сіздерге сұрақ қояйын деп едім. Сіз өткен екі қызым бар, соның үлкен қызым 23 жаста. Менің ақылымнан шықпайды, күйеуім сүйіп қосылған, бірақ күйеуім өзіне бағындыра алмайды, тіл таба алмайды.
Kim özünce erekşe jüretti, o özünce erekşe ömür sürüyordu. Мен да оны қалай кернеп кетеді арасында бір бала бар. Соған қандай ақыл айтар едіңіздер? Қыз 23 жаста қыз өзінше қалай неге өмір сүре алмайды? Аха, рахмет. Түсінікті, рахмет көрермен. Біріншіден бұл қысқа ғана айтып өтейін. Әйел адамға байланысты. Жаңа әйел адамның өзінің әкесі мен қыздың арасын айтып жатыр ғой. Біріншіден әйел адамға байланысты нәрсе. Неге десеңіз, Хазіреті Алидің мынандай бір сөзі бар. Мынандай бір әйелдер бар дейді. Ерін патша сияқты күтеді, өзі патшайым сияқты өмір сүреді дейді. Біреулер бар, күйеуін құл сияқты ұстайды да, өзі күң сияқты өмір сүреді дейді. Сондықтан да баласы сыйласын десе, бірінші әйел адам ерін сыйлатын болса, өзі автомат түрде баласы сыйлайды. Қорытындыласақ, Қанат аға, бір ауыз сөзбен өзіңіздің Абдуәлі аға, сіз қысқа да нұсқа. Енді не дейміз? Хабар уже аяқталды. Өнегелі, тәрбиелі болып өссін қыз балалар. Рахмет Абдуәлі аға. Қымбатты көрермен, осымен біз хабарымызды аяқтаймыз. Мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамын. Сау болыңыздар.